Саламатсыздар. Аймақтың бастарнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурд аудармада Айгүл Жұмаш қызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Текелі қаласына жаңа әкім тағайындалды. Оны қала тізгінін енді Батыр Молдахметов ұстайды. Мүгедектік мерзімі 6 ай немесе 1 жылға емес, биылдан бастап 5 жылға ұзарды. Семейде адамзаттың абай атты туындының тұсауы кесілді. Кітап Алматы облысы әкімінің қолдауымен шыққан. Кадрлық тағайындау бүгін Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің келісіміне сәйкес жергілікті мәслихат депутаттарының мақұлдауымен Алматы облысы әкімінің өкімімен Текелі қаласына жаңа әкім тағайындалды. Амандық Баталов жаңа әкімге сәттілік тілеп, жаңа мақсат міндеттер жүктеді. Бақтияр, Алтай жаман жұмыс істеген жоқ, старался, но вот новый закон и новый требование. Поэтому тебе вот от имени всех говорю, рахмет, спасибо. Я думаю, ты молодой еще, инициативный, энергии много у тебя. Қолынан келген жасадым. Бақтияр Өнербаевтың текеліге әкім болғанына 3 жыл 10 ай, 2016 жылы 9 қарашада тағайындалғантын. Тынымсыз еңбек етті, ел алғысын алды. Ойда жоқта бағынышты шенеунігі пара алып ұсталды. Басшы кетуге міндетті. Президент пәрмені. Жаңа талап мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес туралы заң актілеріне енгізілгелі жылға жуықтады. Бақтияр Өнербаев та өз еркімен арыз жазды. Заң үстемдігін құрметтейтін, заң үстемдігінің орындалуына атсалысатын Қазақстан азаматы ретінде өзімнің өтінішімді бердім отставкаға. Амандық ауасыл бүгін қабылдап, енді бүгін сіздердің араңыздан кетіп жатырмын. Мен үшін Текелі қаласында жұмыс істеу үлкен мәртебе болды. Мен үшін бұл өмірімде қалатын бір жақсы бақыт заттарының бірі деп айтсам болады. Текелі мен үшін өте бір жақын, жүрегіме жақын қалалардың бірі болып қалады. Сіздерге үлкен рахмет. Амандық Баталов сырттан кадр іздемейді, іскер белсенді жастарды өсіріп жатыр. Текеліге де 42 жасар Молдахметов Батыр Қайыркенұлын тағайындауға ұйғарыпты. Үш жоғары білімі бар. 2002 жылдан мемлекеттік қызметте көмекші маман, бас маман санаттарынан өткен. 2011 жылдан Панфилов ауданы әкімінің облыстық құрылыс, кәсіпкерлік және индустриалдық инновациялық даму, сәулет құрылыс бақылау басқармалары басшыларының орынбасары қызметтерін атқарды. 2017 жылдан Текеліде аппарат басшысы әкім орынбасары болды. Маған көрсеткен сенімдеріңізге рахмет. Елбасы, ел президенті алға қойған мақсат міндеттерді орындауға бар күш-жігерімді жұмсаймын. Адал қызмет етемін. Амандық Баталов активпен кездесе алмады. Есесіне ел қалауларын президент жолдауын жүзеге асыруға қанаттандырды. Толымды істерді тізді. Аймақ бюджеті шамамен 760 миллиард теңге. Ішкі жалпы өнім 3,5 триллион. Өнеркәсіп ауқымы 1 триллион. Аграрлық салада да көрсеткіш 960 миллиард теңге. Текеліліктердің де үлесі бар деді. Глава государства, Қасым-Жомарт Кемелевич, поблагодарим. Это наш общий труд, бәріміздің еңбегіміз. Айтты, рахмет, аман дейді бас. Впереди у нас большие задачи. Кездесу соңында жас әкімді орнына отырғызды. Мақсат міндеттер жүктеді, сәттілік тіледі. Ең бастысы, Текелі шағын қала. Орнында жайланып отырма, жаяу жүр. Әр көшені, әр ауланы арала. Халыққа қалтқысыз қызмет жаса деп ескертті. Абыройда алғыста еңбекпен ғана келеді. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Құс тұмауы еліміздің тағы 5 өңірінде тіркелді. Осыған байланысты елімізде жұмыртқа тапшылығы туындауы мүмкін бе? Бұл сұраққа орталық коммуникациялар қызметіне келген ауыл шаруашылық министрлігі өкілі жауап берді. Олардың айтуынша елімізде қазір 35 құс фабрикасы жұмыс істеп тұр. Фабрикалар ішкі нарықты толығымен қамтамасыз етіп, экспортқа да өз өнімін шығарып отыр. Ал құстары қырылып, қызметкерлері жұмыссыз қалған шаруаларға айтпек, министрлік қандай көмек береді? Келесі материалдан көрейік. Солтүстік Қазақстан облысында құс тұмауына байланысты 10 елді мекен карантинге жабылып, залалсыздандыру жұмысы жүргізіліп жатыр. Сараптама нәтижесінде құстардың қырылуы жабайы құстардан келген анықталған. Олардың жыл жаққа ұшатын уақыты құстар су қоймаларында болған, оны үй құстары пайдаланып ауру жұқтырған. Өкінішке орай құс тұмауы тағы 5 облыста тіркеліп отыр.
19-21 сентября 2019 қыркүйек аралығында Бескөл құс фабрикасында 41 мыңға тарта құс қырылды. Ақмола облысы туралы айтар болсақ, 5 ауданның 9 ауылында құстың қырылу фактісі тіркелді. Жалпы 286 құс өлді. Тиісінше 19 қыркүйектен бастап Ақмола облысының Жарқайың ауылдық округінен құс өнімдерін сыртқа шығаруға уақытша тыйым салынды. Одан бөлек Қостанай облысының 6 ауданында осындай жағдай тіркеліп, ол жақтарда 505 құс қырылды. Құстардың жаппай қырылуынан фабрика қызметкерлер жұмыссыз әрі табыссыз қалатын анық. Министрлік әрбір шаруа иесіне өтемақыны 3 күннің ішінде түсіреміз деп уәде берді. Құс фабрикаларының иелері үшін республикалық бюджеттен 400 миллион теңге қаражат бөлінген. Енді құстарға да вакцина салынбақ. Было выделено еще 800. Республикалық запастан 1,4 миллион доза вакцина бөлінді. Бұл 4,7 миллион бас құсқа жетет. Сондай-ақ ертең қосымша 1 миллион вакцина келінет. Ол 3,5 миллион құсқа вакцина салуға жетет. Жұртшылықты коронавируспен қатар кеп алаңдатқан құс тұмауының адамға зияны жоқ. Десек те, құс етін 70 градуста қайнатып, жұмыртқасын жақсылап қуырып жеген дұрыс дейді мамандар. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Үш ауысымды мектептерді жою Алматы облысында осы мақсатта 17 білім мекемесі бой көтерді. Басым бөлігінде құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Оқу жылы басталарда 1200 орынды үш мектеп пайдалануға берілген. Олар Іле, Қарасай, Жамбыл ауданындағы оқу ғимараттары. Тағы бірі жыл соңында табысталмақ. Қалған 13-нің қолданысқа берілуімен салынуы 2021 жылдың жоспарына қалды. Сондай-ақ биыл облыста 55 білім беру нысанына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Оның 37-сі жұмыспен қамтудың жол картасы аясында болса, оны ауыл ел бесігі бағдарламасымен жаңғыртылып жатыр. Жалпы өңірде биыл білім мекемелері 32 жаңа нысанмен толығады. Оның 24-і жалпы білім беретін мектеп болса, 4 студенттер жатақханасы, тағы бірі өнер мектебі. Алматы облысында 760 мектеп бар. Биылғы 5-ші қыркүйектегі мәлімет бойынша облыста 429 мыңнан аса оқушы білім алуда. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 20 мыңға жоқ баланың артық келгендігін құрайды. Бүгінгі таңда бізде 48 мектеп үш ауысымды мектеп болып танылып отыр. Өткен жылы 38 мектепті құраған. 2020 жылдың қаңтар айындағы мониторинг негізінде 52 мектепті құраған болатын. Облыста жыл басынан бері 5 мыңнан аса адамға мүгедектік статусы берілген. Жаңа қағидат бойынша 16-18 жас аралығындағы балаларды куәландыру онлайн жүргізілген. Яғни электронды үкімет порталы арқылы 1013 адам құжатын үйде отырба қалды. Саладағы жаңашылдықтар мен өзгерістер жайлы бүгін Еңбек әлеуметтік қорғау және көші-қон комитетінің облыстық өкілдері хабардар етті. Олардың айтуынша, бүгінгі дейін кәмелет жасқа толмағандарға мүгедектік 6 ай 1 жылға беріліп келген. Биылдан бастап мерзім 5 жылға ұзартылып отыр. Мұнымен қоса, бұл санаттағы азаматтар қайта құжаттама алуға жағдайы нашарлағанда ғана емес, жақсарғанда да жүгінеді. Сол арқылы оларға композиттік қызмет пен медициналық әлеуметтік сараптама жүргізу арқылы жәрдемақы тағайындалмақ. Соңғы 6 айда бұл жәрдемді 1883 адам алып үлгерген. Мүгедектік беру бойынша, ол бойынша алдын ала біраз жұмыс жасалып жатыр, жаңамен айтылған аудио. Бұрын біз бейне жазба жүргізетінбіз тек. Осы 20 жылдан бастап бейне жазба қоса аудио жазба қосылды. Медициналық әлеуметтік сараптама жүргізу отырыстарының кезеңінде сондай алдын ала ескертіледі. Бізде жазылып тұрады, аудио бейне жазба жүргізіліп жатыр деп келген қызмет алушыларға ескертеміз. Семейде «Адамзаттың абай» атты туындының тұсауы кесілді. Кітап облыс әкімі Амандық Баталовтың қолдауымен жарыққа шыққан. 300-ге тартасы Шығыс Қазақстан облыстық абай атындағы кітапханаға сыйға тартылды. Ол ақынның 175 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған конференцияға Жетісулық мәдениет басқармасының өкілдері арнайы барды. Көне шаһардағы шарапатты шара жайлы Медет Жұмабай тарқатады. О, абай, келдім сенің отаныңа, тойымды тойламай мен жатамын ба? Жетісу ақындарының арнауын, ақ батасын әкелдім отаныңа.
Жетсулықтар абайға деген ыстық лебіздерін осылай өлеңмен танытты. Көршілес жатқан екі облыстың мәдениет пен басқа салаларда да бір-біріне қолдау танытып келе жатқандығы тұрғысында сөз өрбітті. Абай елі келген қонақтарға құрмет көрсетті. Ел зиялыларының арқасына шапан жапты. Сондай-ақ облыс басшысы Амандық Баталовқа деген ризашылықтарын білдірді. Жиында ұлы тұлға Абай жайлы кеңінен ой қозғалып, пайымды пікірлер айтылды. Шара аясында Семей облыстық кітапханасына сыйға тартылған «Адамзаттың Абайы» атты кітаптың тұсауы кесілді. Тың туынды көпке таныстырылды. Жетісу кітапханасы сериясымен шығарылған жинақта жетісулық 70 жазбақының өлең жырлары топтастырылған. Яғни 100 шырайлы шығарма мен арнаулар енген. Мың таралыммен шыққан жинақтың 300-і Шығыс Қазақстан облысына сыйға тартылды. Бұл үлкен бір Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойына байланысты атқарылған шаралардың бір парасы ретінде қабылдап отырмыз. Екі өңірдің арасындағы, оқырмандардың арасындағы санасына бір үлкен бір жақсы сый тарту болды деп есептейміз. Әрине Шығыс Қазақстан өңірінің оқырмандарының атынан, Абай кітапханасының атынан, жалпы Семей өңірінің халқыны оқырмандарының атынан бұған бір үлкен бір ризашылық білдіреміз. Ақын жеріне келген соң Абай әндері шырқалды. Берік Омаровтың орындауындағы 8 аяқ әні құлақ құрышын қандырып, көпшіліктің көңілін серпілтті. Конференция барысында Алматы облыстық Сәкен Сейфуллин атындағы кітапхана қызметкерлерінің ұйымдастыруымен кітап көрмесі таныстырылды. Онда биыл жарық көрген жетісулық ақын жазушылардың туындылары қойылған. Сондай-ақ Абай еліне келген қонақтар тарапынан да жырдан шашу шашылды. Шара аясында жетісулықтар Абай атындағы кітапхана көрмесімен де танысты. Ұлы кемеңгер жайлы ақпар алып, тың деректерден құлағдар болды. Жалпы Шығыс Қазақстан облыстық Абай атындағы кітапхананың кітап қоры 370 мыңнан асады. Оның 4500-і Абай оқыған кітаптар. Батыс ойшылдарының Абай зерттеген Милдің, Боклдің, Дрепердің, Спенсер сияқты алдыңғы қатарлы Еуропаның ақыл ой иелері іздеп жүріп оқитын керемет жәдігерлер осы кітапхананың сөресінен көрінеді. Жергілікті қарапайым қазақ, оның ішінде Ибрагим Құнанбаевты осы кітапхананың оқырманы болған, тарихта қалдырып тасқа басып жазған сол Жошкиннің болатын. Сапар барысында қонақтар Абай мұражайына да бас сұқты. Мұндағы заттар ақынның жақын туыстарынан, достары мен замандастарынан алыныпты. Мұражайға ұлы даланың кемеңгерінің тұрмыс-тіршілігіне қолданған 300-ге тарта бұйымы қойылған. Облыстық делегация мүшелері Жидебайдағы Абай Шәкәрім кесенесіне де барды. Қосалыпқа дұға жасап, тағзым етті. Өңірдегі рухани орынға айналған кешен 1993 жылы Абайдың 150 жылдығында ашылған. Қазіргі уақытта аталған орынға күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Медет Жұмабай, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Францияда 12 сағат ішінде 4 ай мөлшеріндегі жауын шашын жауған. Ал Ұлыбританияда карантин режиміне бағынбағандарға 10 мың фунт айыппұл салынбақ. Осы және өзге де жаңалықтар келесі топтамада. Мұхиттың арғы бетінде Абайдың «Айттым сәлем қаламқа» сәні шырқалды. Композицияны америкалық топ ұлы тұлғаның 175 жылдығына арнапты. Топ мүшелерінің айтуынша, олар 2018 жылы ақын еліне Семейге American Music Abroad бағдарламасы аясында келген. Сол жылы Наурыз әнінің кавер нұсқасын орындапты. Содан бері ақыш өнерпаздары қазақ әндерін өз елдерінде дәріптеп келеді. Апат айтып келмейді. Францияда жауған жауын шашын салдарынан 1500 баспана жарықсыз қалды. Мамандар 12 сағатта 4 айлық мөлшердегі жауын жауғанын хабарлайды. Garmin Aero департаментінде жүздеген тұрғын үй мен қоғамдық мекемелерді су басқан. Сонымен қатар жолдарды су шайып кеткендіктен бірнеше өңірлерге азық-түлік жеткізілмей отыр. Қазір оқиға елді мекенде құтқарушылар мен арнайы техника жұмылдырылып, қауіпсіздік шараларын жүргізіп жатыр. Эвакуациялау жұмыстарына тікұшақтар да тартылған. 400-ге жуық тұрғын үй қауіпсіз аймаққа көшірілді. Тағы екі адам із-түссіз жоғалып кеткен.
Ұлыбританияда енді карантин режимін бұзғандарға 10 000 фунт айыппұл салынады. Бірақ алдымен ережеге бағынбағандарға ескерту жасалып, 1000 фунт айыппұл салынады. Қазір британдық дәрігерлердің айтуынша, аймақ халқының тек 20% ғана карантинде. Қалғандары талапқа бағынбайды. Ал патшалық билігі болса, елдің толық карантинге жабылмау үшін ірі көлемде айыппұл салу мәселесін қарастырып жатыр. Бірақ тұрғындар бұған наразылық танытып, Лондонда ереуіл ұйымдастырылды. Салдарынан 30-дан астам адам қамауға алынды. Топтаманы ғалымтор ақпараттарымен дайындаған Мадина Несіпек, Жетсу телеарнасы. Талдықорғанда естелік тақталар ілініп жатыр. Төлебаев пен Қазақстан көшесі қиылысындағы нөмірі 101-ші үй қабырғасына бір орнатылды. Ол Ұлы Отан соғысының ардагері Әбдіхан Ибраимхановқа арналған. Ай соңына дейін өңірге еңбегі сіңген қоғам қайраткерлері мен соғыс ардагерлерінің есімі осылай көше бойындағы ғимарат пен тұрғын үй қабырғаларына ілінбек. Яғни 28 азаматтың есімі қайта жаңғырады. Облыс орталығындағы мұндай игі бастама қалалық ардагерлер кеңесінің ықпалымен жүзеге асуда. Бұл ұлы жеңістің 75 жылдығына орайластырылған еді, алайда пандемияға байланысты кеше өлдеп қалды, дейді қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы. Мәні бар, игі іс-шара деп атауға болады. Біз сонымен осы Ибраимханов ағамыздың мына тақтайшасын аштық. Енді осы көшеден жүрген қала халқы, жастар, мектеп жасындағы балалар бәрі мұны көреді. Осындай ағамыз болған екен ғой деген сияқты аты есте қалып жүреді. Талдықорғанда студенттер мен жоғары сынып оқушылар арасында стартап байқау өтті. 5-ші рет ұйымдастырылған бизнес идеялар сайысына биыл 30-дан аса жоба түсті. Жас дарындардың инновациялық жобаларын Қазақстан халқы ассамблеясы мен жаңғыру жолы республикалық жастар қозғалысының өңірлік штабы жүзеге асырды. Мына Лего робот жинағы Қазақстанда жасалған. Шетелдік Лего құрастырғыш конструкторынан еш айырмашылығы жоқ. Экологиялық таза өнім, балаларға да зияны жоқ. Студент Еркежан Есімжанқызы осы құрғыларды пайдалана отырып, ұсақ қол моторикасын дамытатын жобасын құрастырды. Оған 6-7 ай уақыт кеткен. Экологичка чистая продукция, которая сделана. Қолымдағы Лего робот жиынтығы картоп пен жүгері крахмалынан жасалған. Бұл экологиялық таза өнім, ешқандай зияны да жоқ. Бұл Қазақстанда 27 000 теңге тұрады, ал шетелден 250 000-ға сатып аламыз. Екелде бірдей модель, айырмашылығы да жоқ. Мысалы, робот құрылғысынан бір ғана емес, әртүрлі туынды жасап шығаруға болады. Жалпы ортақ шаңырақ акциясы аясындағы байқау бір ай бұрын жарияланған. Бүгінге дейін қатысушылардан 34 жұмыс келіп түсті. Оның ішінде суды тазарту сүзгісі халықтың цифрлық сауаттылығын арттыру үшін сайттарды дамыту және газ пішінін электрмен жабдықтау жобалары үздіктеп танылды. Нәтижесінде 21 үздік жоба қазылар алқасының шешімімен финалға өтті. Очень хорошие работы, которые достойны. Зияткерлік жарысты биыл 5 жыл қатарынан ұйымдастырылып отыр. Былтыр біз стартап жобасына қатысушылардың жұмыстарын республикалық деңгейде ұсындық. Нәтижесінде демеушілер ақшалай қолдау көрсетті. Ал биыл жастардың жұмыстарын халық назарына ұсынылды. Мұндай жобалар республикамыздың дамуына үлес қосады. Айта кетейік, байқау қорытындысы бойынша Жетісу мемлекеттік университетінің 3-ші курс білімгері Айдын Етімов гран-при иеленді. Жас қатысушының газ пішіне арналған жаңартылған қуат жүйесі жобасы үздіктеп танылды. Жеңімпазға ұйымдастырушылар тарапынан бағалы сыйлық пен алғыс хат табысталды. Өзге қатысушылар да назардан тыс қалған жоқ. Елдана Серікбайқызы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Армрестингтен ардагерлер арасында Азия чемпионы Дәулет Астанов Панфилов ауданына арнайы барды. Жергілікті спорт әдіскерлерімен кездесіп, шеберлік сабағын өткізді. Білікті маманның басты мақсаты ауыл аймақтағы балалар арасынан қол күрес өнерінің майталманын шығару. Әбдәулет Астанов Шалғайдағы аймақ жастарынан қол күрес шеберін шығаруды көздейді. Жаркент өңіріне келуінің себебі де осы. Бұл аудан әлемге есімі таныс атақты балуандарымен белгілі. Бейжің олимпиадасының күміс жүлдегері Нұрбақыт Теңізбаев және әлем чемпионатының күміс медаль иегері Демеу Жадраев шықты. Бұлардың тізімінен армрестлинг өнерінің майталмандарын дайындап қосам, дейді Әбдәулет Астанов. Жергілікті спорт әдіскерлері мен дене шынықтыру пәнінің мұғалімдеріне шеберлік сабағын өткізді. Армрестлингтің физикалық тұрғыдан алғанда ұлтымызға жақындығы бар екендігін айтады. Адам баласының сүйегі үшке бөлінеді. Үшке. Мінекей, жіңішке сүйек, қорта, жалпақ сүйек. Бұл жерде мына сүйегі өте жіңішке
сүйек бұл жерге қанша дайындалса да бұған келмейді қол күресіне, сынып кетеді. Қазақтың сүйегі орташа мен жалпаққа келеді ғой. Біз әлем бойынша осы қол күрес спортынан ше 85 мемлекет болды өткен жылы. Әлем бойынша біз алғашқы үштіктеміз, екінші орындамыз. Бірақ медаль мына Россияға жіберіп қойды. Әбдәулет Астанов шеберлік сабағы барысында қол күрестің жаттығу тәсілдерін көрсетті. Армрестлинг қарапайым әрі бұқаралық спорт түріне жатады. Жарыс өткізсең, шығыны аз, дайындалсаң шымыр боласың дейді маман. Біздің ауданымызға осы бұқаралық спорт түрінен дамытсақ деген ойда бармыз. Оның ішінде мысалы айтатын болсақ, қол күресін осыдан үйірме ашсақ дегенбіз. Осыған орай біздің Әбдәулет ағамыз келіп шебер сабағын өткізді. Шеберлік сабағына оқушылар да қатысты. Оларда армрестлингке қызыққандығын айтып, бұл спорт түрін сергетуді жоспарлап отырғандығын жеткізді. Әсіресе қыздар жағы ерекше белсенділік танытты. Мен 5 жылдан бері волейболмен айналысамын. Ал бүгінгі таңда Ыбырай Алтынсарин мектебіне Әбдәулі ағамыз бізге қол күрестен өзінің сабақтарын, курстарын түсіндіріп кетті. Бұл маған өте қатты ұнады. Және де болашақта осыған байланысты үйірмелер ашылып жаса, қызығушылық келуге дайынмын. Өткені біраз қызығушылым ашылды. Әбдәулі Тастанов өзімен ала келген екі қол күрес тақтасын жаркенттік тұрғындарға сыйға тартты. Ол шеберлік сабағын енді Райымбек Кеген және Сарқан ауданында өткізуді жоспарлап отыр. Жарқын Нұрланұлы, Абзал Нөсіпов, Жетісу телеарнасы, Панфилов ауданынан. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.